Соны қалай бағындырсам болады? Ал бұтым. Какашка. Какашка. Қайда какашка? Қой, әседалі какашка емес. Боя. Әседалі какашка деп қойды. Түпсана қалай бағындырсам болады? Түпсананы біз бағындыра алмаймыз. Біз ештеңені бағындыра алмаймыз. Біз өзімізді бағындыра алмаймыз. Түпсананы бағындыру деген ол түпсана өзі жұмыс жасайды. 95% түпсанамен жүрміз біз. 5% өзіміздің ойымызды тоқтата аламыз. Оны тоқтату, ой тоқтата алмау деген сөз, ол деген негатив ойдың шының әрекеті деп айтады. Бірақ енді шыны сильный деп ойламас үшін мына келіп жатқан ойды тоқтатасың, стоп дейсің да, стоп. Осы ойдан маған қандай пайда бар дейсің. Сосын сен сразу жауап бересің, жоқ, ондай пайда жоқ. Сен қазір осы тұрғанда екі түрлі жаман ой бар. Екі жақ, үш шақ бар ғой, үш шақ. Соның екі шақтағы ойы жаман ой. Өткен шақта бұрында бір класстасың, сен түйіп кету мүмкін да. Енді тупой баяғын айтып берейін, қазір жаңа ата ене бірдеңе демек қойын, даже сен почему-то бір класстасыңды ұнатпайсың. Сөйтсе ол баяғыда сенің иығынан түйіп кеткен, сол кезде екеуің бір-бірімен ұрысып қалғансыңдар, иә. Сол нәрсе даже ана класс білмейсің, класстасыңды көргенде ұнатпауы мүмкін. Соны ойланған кезде анау түбіне кіру керек. Неге мен оны сондай сол кісіні неге мен ұнатпаймын деп. Сонда ол кісі баяғыда осылай түйіп қалғансын. Ешқандай жазығы жоқ қой. Ойласаң, енді сол уақытқа түссең, ол сенің баяғы бір 5-ші класстағы уақытың да. Сондай даже қыздар, ата ене, олар деген сенің кәдімгідей етің мен сүйегіңе родной адамдар ғой, осы жұрттағы. Анау даже баяғы класстастармен отношениені реттеуге болады. Сонда мынау ол сондай далада жатқан баяғы саған қазіргі өмірінде қатысы жоқ нәрсенің ойдың өзі мына шын түпсананы сезінуге кедергі келтіреді. Сондықтан бірінші арттағы негатив, біреуге деген өкпе реніштің бәрін Алланың қуатымен кешіруің керек. Және болашаққа деген алдым не болады деген қорқыныш бар ғой, сол екеуін жоғалту керек. Арттағы өкпені кетіру Алланың қуатымен, Алладан қуат сұрап отыр, кешіреміз. Истихфар айтып, астағфирулла. Алдағы уақытқа сенбей, алдағы уақыт үшін қорқу, ол толық Аллаға өзін тапсырмау, яғни толық Аллаға сенбеу деген сөз. Ал енді идеальный вариант здесь и сейчас, қазіргі состояниеге түсу. Қазіргі уақытымды, бүгін қазір сағат 11:30, кешкі 11:30, көзді ашып жұмдық, секундтар өтіп жатыр әні. 11:35-36 бұл өтіп жатыр да. Осы сәт әрі қарай қайтадан қайталанбайды. Осы сәт бақытты сәтіміз барлығымыздың. Бәріміз тіріміз, бәріміз бармыз, дүние жүзі, ғалам тұр, жер тұр, ай шықты, күн кетіп бара жатыр. Ертең Алла тағала қайтадан күнді шығарады, ай қайтадан келеді, дүние кәдімгідей жүріп жатыр. Ол біздің күш қуатымызсыз Алланың қуатымен барлығы орындалып жатыр. Біздің даже қазір ұйықтауымыз, ұйқыдан тұруымыздың өзі біз бағындыра алмаймыз. Сондықтан түпсананы бағындыру деген сұрақтың өзі дұрыс емес. Түпсананы бағындыра алмаймыз. Тек қана ойымызға құрықпен ұстайды ғой, жылқыны, сол сияқты ойды ұстап алып, желкесіне жеті түйіп суға батыр жіберу керек, кет деп. Ой келгенде тоқтатамыз. Осы ойдан маған қандай пайда бар? Осы ойдан маған қандай жақсылық келеді? Стоп дейсің. Осы маған пайда бар ма деп сұрайсың. Сразу жоқ дейсің. Онда не ойлап тұрмын? Одан да мен жақсылық ойламайын ба? Маған не керек? Маған мынау керек. Денсаулық бірінші, денсаулық керек, жүрекке иман керек, жүрек жүзіме нұр керек, бала шағама денсаулық керек. Сөйтіп кете береді ғой. Бірақ ең бірінші қыздар, жүрекке иман, денсаулық, тыныштық елімізге, жерімізге, бала шаға, өзің жанның тыныштығы ең бастысы. Жанның, жүректе иман, жүректің нұрын алып алсақ, қалған жайлап келе береді. Сосын жайлап түпсананы сезе бастайсың, негатив болмаса, негативке кіріп кетсең, түпсанаға жете алмайсың, жүрекке жете алмайсың.
нәпсімді жеңе алмай жүрмін, намаз оқуға жүру карантинге отырған шығар. Гүлмира ханым, карантин как раз намаз оқитын уақыт қой. Не істеп отырық қазір? Не істеп отырық? Ойланатын уақыт. Нағыз қазір намаз оқитын уақыт. Кәдімгідей бар ғой, Гүлмира ханым, бүгін бар ғой, бүгін қазір сағат 12 болып қалды да, бүгін қазір дәретіңізді алып, Аллах тағала мені оята көр деп, будильнигіңізді қойып, не обязательно сағат таң намазының уақытына сағат примерно 4-терге қойып қойыңыз да, 6-ға дейін отырыңыз. Астағфируллах деп отырыңыз, просто отырыңыз. Сосын сүрелерді оқыңыз, қандай сүре білесіз, білмесеңіз кітаптан қарап оқыңыз. Сосын сәждеге маңдайыңыз тигізіңіз де Алладан сұраңыз. Аллах тағалам осы намазға жетуге қуат бере көр деп сұраңыз. Солай жасаңыз, күнде солай жасаңыз, жайлап оқып кетесіз. Күндізгі уақытта 1:30-дағы намаздың уақытында, именно намаздың уақытын приложение скачайте, саждама, соны сәждені или намаз уақытты скачайте, сол уақытта дәретіңізді алыңыз да, білетін сүрелеріңізді оқып, білмесеңіз қағаздан қарап оқып, Алладан кешірім сұрап, шүкіршілік айтып, маңдайыңыз сәждеге тигізіп кәдімгідей нете беріңіз. Жұмыс жасай беріңіз, намазға жетесіз. Сіз ал ботам. Қолым кетті ме? Все, абайлар. Сол просто сізде намаз оқу қиын, намаз оқса бірдеңе үлгермеймін, ол енді керек емес ойлар ғой, керек емес ойлар. Сол ойды біз миды қорқытып алып тұрсыз ғой сіз. Жай ғана Құран сүрелерін ғана оқып, маңдайын сәждеге тигізіп, қазақша дұға қылып, миға айтыңыз, көрдің ба? Тірімін, өліп қалған жоқпын, 5 уақыт жетеді. Действительно жеңілдік келеді мына жерге. Мына жерге жеңілдік келгеннен кейін миды өзіңізде тыңдамайсыз. Миды тыңдамаңыз ешқандай да. Сосын сәждеге маңдай тиген уақыт нағыз Аллаға жақындаған уақыт. Аллаға жақындаңыз. Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Өзін таба алмай жүрмін. Сәуле, жоғалтып алғандаймын, ұйқым жеңе алмай, барлық деген жасай алмай жүрмін. Сәуле, это нормально, просто әйел адам өзі жалқау болып келеді, бірақ саған жақсылық керек болса өмірде әйел қозғалу керек. Енді мен саған қазір Сәуле бірден айтайын, күйеуінің қазір жолы болмай жүреді осындай уақытта, дегеніне жете алмай жүреді. Қыздар, менің бір жақын таныс адамыма үйіне бардым, айттым, мынау не дедім, мынау не жатсыз? Мынандай баланы бәрі де туып жатыр. Мынандай емес, мынаумен қосып 2 баламен өмір сүрумен мақтанғанымен өмір сүріп жатырмын, көріп тұрсың. Жатпа дедім, жатпа, ешқандай да жатушы болма. Мына газың не? Мынадай газдан плитаның үстін, мынау не мынау? Мынау не пәле мынау? Қазір 7 минутта жуып, 5 минутта жуып тастайтын нәрсе. Осы үшін сен үйіңе берекет келмейді. Осы үшін сен күйеуіңнің жолы болмайды. Жатпа вообще деп. Енді жатқыза алмай жүрмін, жатсайшы құрсын. Қой, сен жатпа деді, сосын жатқым келмейді. Сен жатпа дегеннен тұрып істеп кеткеннен бәрі жақсы болып кетті. Қыздар, күйеулерің жолын байламаңдар. Берегите своих мужей, қыздар. Мен түнде сондай сөздер келіп жатыр да маған. Жазуға жаза алмадым. Ер адамның жолын ашыңдаршы, қыздар. Ұйықтан тұрыңдаршы, үйлерін жинаңдаршы. Үйге берекет келтіріңдерші, пожалуйста. Сол әйелден келеді бүкіл берекет. Анау жатқаннан кейін үйдің бәрі азады ғой. Истиғфар, салауат айтып жүрсе бола ма, пока намазға келгенше. Ұят болады, Гүлмира ханым, сіз деген ұят болады. Маңдайын сәждеге тигізе беріңіз, Аллах тағала жүрегіңізге өзі береді ғой, ұят болады. Бір Аллаға тапсырды, маған сұрақ қойып отырсыз ғой, Гүлмира ханым, прямо қазір жатар алдында жақсылап сыйынып, қыблаға бетіңізді бұрып, маңдайыңызды сәждеге тигізіңіз. Таң намазының уақытында тұрып, бір оқып, бір тастап кетпейін ба деп тағы қорқып тұрған шығарсыз. Ол солай обязательно сондай ой келеді бүкіл адамға.
ютубтан теріңіз намаз оқу әйелдерге деп синий көйлек киген қыздың видеосын қосып қойып соны нете беріңіз. Көбіне соны жібереміз ғой біз, ана алтын қыздарды барсыз ғой, сіз білесіз ғой. Соны зеленый көйлек берген қыз бар, сосын синий көйлек киген, жібек көйлек киген жаңағы кішкентай қыздар бар. Соны қосып қойыңыз да соны қайталай беріңіз. Болды. Бұрын көрген түстерім қалай ойыма келе береді, кино лентасы сияқты. Бұрын көрген түстерім қалай ойыма келе береді, кино сияқты. Айна, значит, бұл түстерде бір мағына бар, өзің жоры мағына бар. Подсознание бірдеңе айтып тұр, соны тыңда. Не айтып тұр? Бір сұрақтарыңа жауап келіп тұр, өзің шеше алмай тұрсың ғой. Маржан 71, медитация кіре алмаймын неге? Медитация кіре алмаймын дегенде истихфар айта беріңізші, Алладан кешірім сұрай беріңізші. Мына мида сол жаңа айттым ғой, өткенге деген өкініш, өткенге деген реніш, болашаққа деген қорқыныш деген қазіргі өмірді сезіндіруге, қазір здесь и сейчасқа медитацияға кіруге кедергі болады. Сосын медитацияға кіре алмасаңыз, Алла, бисмилля, рахмани рахим или Алланың есімдерін атай беріңіз.